Все, мен қазір байыққа баям, е, ей, күлкісі бар, бас. Не болмады ет бәйсе. Шынында мен байыққа кеттім, давай, сау болыңдар. Мен видео, достар, видео мен достар, мен амандасуым керек еді негізі мен ше. Йоу, бәріңе қада, ой, то есть бәріңе сәлем, қадан қалайсың? Мен бүгін мен Нұрбек, достар, бүгін мен баққа шығып бара. Бүгін біз осы жақта үлкен бір өзен бар, оның қайда екенін білмеймін ше, бірақ осы жақта бізде негізі үлкен бір өзен бар. Мынау мынау ма еді, қайсы еді, есімде жоқ та, просто по идее бұл емес еді да, достар, білмеймін, бір короче, біздің осы жақта бір үлкен, бізде үлкен демей ақ қой, ну, кішкентай деймін ба, білмеймін, достар, бірақ бұл жақта осындай бір бір жігіт айтты маған, что осы жақта осындай бір дәу бір жер бар, яғни ол ол жер тек қана ол жерде еще балықтай көп дей ма, бірдеңе дейді да, достар. И мен сол қазір мен сол балықтарды ұстап, мен бәрін жемесем болмайды, достар. Қана мен тамақ, қарным ашып жатыр уже мен, достар. Тыныс түсейік, мына жерден тыныс түсейік, иә, достар. Пай десе, білмеймін, мынау осы ма еді, осы ма еді, білмеймін, есімде жоқса. О, аттай өзі ғой, иә, аттай ғой, аттай ғой, достар, қараңдай, мен көлікті тауып алдым, достар, көлікті. Ема, түзе ма, Жигули, Жигули, достар, кімнің папасында Жигулисі болды біреуін, достар? Е, кәні, е, достар, жүргізе аламын мен мынаны, жүргізе аламын, кеттік ай, он деп, достар, прикинь, достар, мен жүре аламын, давай, кеттік, отыр, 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 достар, мынаны қараңдай, мен жүре аламын көлікпен, он деп. Блин, мынау жаман көлік, маған ұнамайды мына көлік. Мына не көлік деймін, мынау жамандау ғой, е, достар. Мә, дауысы немене бе еді, ана дауысы дейтін, исақбас сынды ма, е, жай шықпаса, е, адам сосып жібердің ғой, исақбас. Ойбай, мынау не көлік мынау? Отаяқ сынаған, отсай, исақбас, исақбас, отсай, ей, отсай, отпайды ғой мынаған, достар. Мен вообще түсінбедім бай ғой, негізі отияды ғой қазір, негізі отияды, достар, білмеймін неғып өтпей жатқанын көлікке. А, все, отырды ғой, бәсе, кәні, отырайық. Мынау жүйе ма анау? Е, достар, е, ема, достар, мынаны қараңдай, мына жерде, мына жерде, мә, мына жақта бірдеңе көліктей бар ғой, жүре ма былай? Мә, жүреді. Не көлік мынау? Дес көлік екен бұл, жақсы, не көлік екенін білмеймін, бірақ дес көлік екен. Мына не көлік? Білмеймін, мынау не көлік екенін. Мына танки той ғой, достар, танки той, танки той. Кәні, отырайықшы. О, е, мынау жүрмейді ғой, мынау жүрмейді ғой, мынау жүрмейді ғой, мынау болмайтын көлік қой мынау. Ой, мынау Мустанг қой, достар, мынау. Мен мынандай Мустанг көрмеген, достар, мен Нантуаның клипінен көрген бұйығын мен. Е, достар, е, достар, о, десең, достар, е, достар, дес көлік қой бұл да ше, базай жоқ, Кадиллак той. Мен отырмын Кадиллакта, Айрподс құлақта, оған ақша жетпейді Айрподс алуға, бірақ менде, достар, не деген көлікте бар мына жақта? Еще тағы қандай көлікте бар мына жақта, мына жақта? Ей, не көлікте бар, е, е, не болады, че за не болады, не болады мына? Түсінді ма? Че, ей, таппай мен, мына не көлік? Форд дейді мынау, америка, ағылшындардың мына полицейский көлігі емес па, қателеспесем, ә? Әлде мен қателесіп тұрмын ба? Жазып кетіңдерші комментарияға. Все, түсейік мына жерден. Өз өзімен өзі кете береді екен ана көлікте, ауя ма, бірдеңе. Мә, достар, мына көлік менің көлігім болып тұрса, мен осыны үйіме алып кетемін мен қазір ше. Қазір үйіме алып кетемін мен мынаны, үйіме алып кетуім керек мен мынаны, әйтпесем болмайды, достар. Мынаны мен, давай, давай, жей, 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 ой, қоспай, нормально жүрмейді барлығы ше, достар. Тағы көлікте бар мына жақта, көлікте тағы бар ғой. Мен бір көлік тауып алғым келіп тұр өзіме ше. Мынаны, осыны алып кетіп қалайын ба? Давай, кет, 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 кет. Жүре ма? Жүрмейді. А, жоқ, жүреді, прикинь. Ой, жүрмейді ғой мынау. Е, исақбас, кет па, е, менің көлік деген бұл. Мә, достар, мына мына сезі қайтамын, сезі талып қалады, иә, сезі мына натой тайып қалды ғой мынаны көрсе ше. Ойбай, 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 достар, ойбай, достар, ойбай, ойбай, достар. Е, достар, мына көлікті кім тастап кетті? Қайсы тастап жүрген, е, қайсысы, не тастап жүрген? Қуады екен ғой, бай ғой мына көлікте дейтін. Е, мықты, мықты көліктей мынау, бұрынғы заман көлігі ғой мынау. Е, бұрынғы заманда көліктер болады ғой, достар, естіп білесіңдер ма? Сондай көлік қой мынау дейтін ше. Давайте отырайық. Мынау жүзеді бірақ. Ол қалай жүзеді, соны түсінбеймін ше. Қан суда қалып қойған көліктер жүзе бере ма, бірдеңе ғой. Мынау не көлік? Ниссан деді. Ниссан деген көлік, отырайық сал. Не, қандай көлік? Отырмайды ғой мынау, ей, отпайды қоспай. Ниссан деген говно көлік, иә, достар, жазып кетейін, говно көлік деп. Отырмайды ғой. Нең дақсы по десе, мына жерде Кадиллак сияқты, достар, өзіме Кадиллак, Кадиллакты алып аламын мен. Мына көк Кадиллакты. Кеттік ал. Оны қазір мен он деп ше, он деп, он болды. Осы алып келіп тастайын мен, все. Осы мен көлігім осы жерде тұрсын, достар, иә. Сендер ол Майнкрафтта сен мен осы модтарды қосып қоямын, бұл жерден көліктер тауып алғансың ғой. Модтардың арқасы, модтар болмаса, мен таба алмаймын ғой көліктерді, достар. Айтамын. Мынау жүзе ме мынау? Ойбай, ол жүрмейтін сияқты ғой да, жүзе ма? Шынымен жүзе ма? А, жүзеді, достар. Мынандай еще өзін мынандай өзіме айып алайын айтты, достар. Иә, о да. Өйстіп қойып қоя, қойып қояйын, достар, иә. Достар, қазір мен тамақ жеймін да, мә, достар, білмеймін сен қалай айтуын, достар. Айтып прям, а, қалай түсіндіруге болады сендерге, айтып жеткізе алмаймын. Сен кәдімгідей, достар, мынау қалай түсіндірсем болады сендерге, достар, иә, өте мықты көліктер, иә. Тағы не айтамын, білмеймін, не айтарымды, шын айтамын. Мына көліктер просто мынандай көліктер отырған сондай ма сенде? Вообще білмеймін мен былай ғой, мендегі мықты көліктер бағанағы. Сенде де білмеймін. Мына көлік пайда, осы көлікті алып кетуім керек мен үйіме ше, әйтпесем болмайтын сияқты да, әйтпесем болмайтын сияқты шынымен де. Давайте осын, о, а, жоқ, осыны алып аламыз да, үйімізге қайтамыз. Қазір, достар, вот мына көлікті кім алады, ала беріңдер маған, мен Майнкрафттың көтесе болады, Майнкрафтым, иә. Мына жерде БМВлар бар еді, походу, негізі менің Майнкрафтымда БМВ модтар бар еді, білмеймін, бірақ БМВ модтары дейтін қайда кеткенін ше. Иә, сондай ғой сен дейтін, білмеймін қайда кетіп қалғанын. Давай мынаны қояйық, мына жерге жүре ма анау дейді. Ой, сіз қос, отырайық, давай. Я, жүреді ғой. Ой, кетсей. Маған жүрген емес, маған негізі БМВ болу керек еді ғой, достар. Мен БМВ айдаймын деп ойлап білмеймін, БМВ менің көлігім ба деп. БМВ жоқ қой, БМВ Мустанг дейді. Ойбай, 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 кеттік ай. Ойбай, ойбай ай, ойбай ай, ойбай дейсің, ә? Мені жаман, ойбай да, ойбай, достар, басым айналып кетті ғой. Қойшы, мына көлік қой, түсе салайық, мынау жынды да, говно көлік қой мынау дейтін, иә. Мә сендерге, мә сендерге, мә, мә, өтіп тастаймын, өтіріп тастаймын бәріңді. Мына жерде көлікте шынымен де пиям айта алмаймын ше, көп пиям дейтін, о, достар. Білмеймін, достар, кімге көлік керек, достар, модтары бар, Ютубтан көрсеңдер таба аласыңдар. Мен осы модтарды жазып алдым, иә. Достар, егер сендерге бүгінгі видео ұнаған болса ше, лайк басып кетіңдер, сегіз көріп ше, активтен көтеріп кетіңдер, сегіз көріп қуанып қалсын, достар, иә. Не деймін мен тағы, иә, білмеймін мен тағы. Көлікті, мына көк түз алып, қызыл көлік Сезіге сыйлаймын ғой мен. Сезі келеді ғой, сол кезде мен Сезіға мә, құтты болсын деп сыйлап тастаймын. Ей, кетіңдей бай. Все, достар. Білмеймін, достар, енді не дейін, не деп айтамын деп вообще білмеймін, достар. Бүгінгі видео сізге сендерге ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Анча давайте, достар, сау болыңыздар. Сендермен болған бүгін мен Нубик 5, иә, Майнкрафт.